Биыл Қазақстанның халық ақыны Омар Шепеннің туғанына 145 жыл. Осыған орай Қостанайдағы Ыбырай Алтынсарин атындағы мемориалдық музейде еске алу кеші өтті. Шараға ақынның көзін көрген ардагерлер, немересі, ақын жазушылар қатысып, естеліктерімен бөлісті. Омар Шепин қазақ поэзиясы үшін ұмытылып кететін есім емес. Ол өткен ғасырдың ортасынан бастап, әсіресе айтыс өнері мен дастандар жазуда көп еңбек сіңірген. Сонымен қатар халық ауыз әдебиетінде білгірі болған. Қазақстанның халық ақыны 1916 жылғы көтеріліске қатысқандардың бірі. Ол 20-шы ғасырдағы маңызды тарихи оқиғалардың куәгері. Шығармаларының негізгі тақырыбы азаттық пен тәуелсіздік жолындағы күрес хақында. Оның өмір өрнегі «Туған жер, жеткіншек» атты туындылары көпшілікке танымал. Омар Шепиннің өмірі, өнегі әрбірісі. Сол кешегі Амангелді батырдың отрядында болуының өзі ерлік емес пе? Ақынның бүкіл сол Амангелді туралы жазған өлеңдерінің бәрі ол шынайы шындық. Өйткені басқалар жазса өтірік қосылуы мүмкін, ал Омар Шепин қате жазбайды, өйткені қасында болды. Соның соғыстарын көрді, небір айқастарын көрді. Соның бәрін хатқа түсіріп кеткен Омар Шепин. Бұл тарихы. Кезінде бүкіл газет журналдарда өлеңдері жарық көріп тұрды. Өлең жазу қабілеті қайраткердің отбасында ұрпақтан ұрпаққа жалғасқан. Ақынға бұл өнер әкесі Шынболаттан дарыған. Ол да домбыра шертіп ән шығарған. Бүгінде оның шығармашылық жолын немересі Мұхаметқали Шепин жалғастыруда. Атам 16 жасында Амангелді Имановтың сарбазы болып, Амангелді Имановтың бүкіл даңқын шығарып, Амангелді батыр деген поэма жазған. Осыған байланысты Амангелді Иманов оны Торғайда 7-ші ауылға мұғалім қылып орналастырған екен. Атам міне қазақ тілі мен қазақ әдебиетінің маманы болып сабақ берген екен. Ақынның өмірі талай ұрпаққа үлгі, жастар арасында есімі кеңінен дәріптеліп келе жатыр. Қазіргі уақытта ел арасында ақын ретінде танылып жүрген Ернұр Әуезхан мерейтойда өз арнауын паш етті. Абайсымын ұлықтаса мұражайым, қашанда ұмытылмай қалған ойда. Есімі ұлықталсын ұлылардың, ұрпаққа ғұмардайын қол жағайда. Жалпы үлгі өнегесі көп деп ойлаймын, өйткен себебі біз өткенімізді тану арқылы, өткенімізді ұлықтау арқылы, оны ұрпаққа жеткізу арқылы біз ұлт ретінде қалыптасып, біздің ұлттық құндылықтарымызды, соның ішінде ұлтқа еңбек сіңген тұлғаларымызды ұлықтай аламыз деп есептеймін. Зиялы қауым өкілдері жас ұрпаққа Омар Шепиннің өмірі мен шығармашылығы жайында сыр шертті. Ағартушы атындағы музейде ақынның бол мұрасы көпшілікке жария етілді. Ирина Новицкая, Алекс Сытник, Қостанай телеарнасы.